Қостанай облысы Рудный қаласының тұрғыны жаяу жүргіншілер жолында балаларын қағып өткен көлік жүргізу үшін жазалау сұрайды. Алайда тәртіп сақшылары зардап шеккен әйелмен келіспейді. Сондықтан болар қылмыстық іс қозғаудан да бірден бас тартқан. Карина Константинова жаяу жүргіншілер жолынан өтуге қорқып қалған. Остан бірер апта бұрын дәл осы ала жолақты жолдан өтіп бара жатқан қыз бен оның 5 жастағы бауырын көлік қағып кетеді. Әне жерде менің үйім тұр, жолды сол жерден кесіп өтіп келе жатқанбыз. Алдыңғы екі көлік тоқтады да, ал үшінші жолақтағы машина жоғары жылдамдықпен келе жатты. Тежегішті басып үлгермеді. Сөйтіп тек жаяу жүргіншілер жолынан өтіп барып тоқтады. Ал 5 жастағы Александр бірден жан сақтау бөліміне жеткізілген. Қол сынып бас миы шайқалған қыз да ауруханаға жатқызылған. Қазір бірнеше жерден жарақат алған қыз емді үйінде жалғастырып жатыр. Балалары аман қалғанымен Карина мен Александрдың денсаулығы аналарын алаңдатады. Апаттан соң ұлының емін еркін жүріп тұруы қиындаған, бір аяғын сылтып басатын халге түсіпті. Ал үлкен қызым үнемі дәрі алып жүретін болды дейді аналары. Тұрғын балаларын осындай жағдайға жеткізген жүргізушінің жазаға тартылуына бейжайлық танытқан тәртіп сақшыларына наразы. Полиция келді, бірден айтамын, қылмыстығыз қозғамаймыз деді. Өйткені қылмыстығыз тек адам өлімі немесе ағзасына зақым келгенде мүгедек болып қалған жағдайларда ғана қозғалатынын айтты. Сонда балаларының мүгедек болып қалмағанын олар қайдан біледі? Тұрғынның қолында ішкі істер басқармасы берген бір парақ қағаз. Онда жүргізушісінде қылмыстың жоқтығы анық жазылған. Алайда Рудный қалалық полиция қызметкерлерінің айтқаны облыстық департаменттегі әріптестерінікімен сәйкес келмейді. Өйткені облыстық құзырлы орган өкілдері әзірге мұндай түбегейлі шешім қабылдауға ерте екенін айтады. Апат бойынша тергеу алды тексеріс жүргізіліп жатыр. Зардап шегушілердің емнен кейінгі жағдайынан соң сот медициналық сараптама жүргізілді. Ағзадағы іздер негізінде процессуалды шешім қабылданады. Жүргізуші әкімшілік жазаға тартылды. Жүргізуші сөзінше шағылысқан күн сәулесінен жаяу жүргіншілер жолағын көрмей қалған, бірақ бұған зардап шегуші тарап сенбейді. Говорит, что его солнце ослепило, что он этого пешеходного перехода вообще не видел. Как бы город маленький, все пешеходные переходы можно запомнить. Сондай-ақ жүргізуші жапа шеккен отбасына көмек бере алмайтынын бірден айтқан қызметтік көлікті болған азаматты жұмыстан шығарып жіберіпті. Сондықтан қаржысының жоқтығын сылтауратқан, ал балаларының денсаулығына зақым келген әйел әділдік іздеп прокуратураға шағым түсіріпті. Болат Мүрсәлім, Нина Шаппо, Информбюро, Қостанай облысы.